Қызылорда Жезқазған жолының Ұлытау облысына қарасты бөлігін жөндеу 2 жыл бұрын басталуға тиіс еді. Ұзаққа созылу себебі не? Осы және өзге де сұрақтарды Қазавтожол компаниясы сыртқы займ департаментінің бас менеджері Қанат Әбілқайыровтан білеміз. Қайырлы таң. Сәлеметсіздер ма? Студиямызға қош келдіңіз. Сонымен жол неге ұзақ салынып жатыр? Жалпы ақпаратты атап өтейін. Қазіргі уақытта Ұлытау облысы бойынша 208 шақырым бойынша қайта құру жұмыстары жүргізілуге дайындалып жатыр. Қоғам атынан, Қазавтожол қоғам атынан 2022 және 2023 жылдары конкурстық рәсімдер өткізілген. Алайда жобаның құны 21 жылмен саналғандықтан қазіргі уақытта жобаның құны мердігер ұйымдар берген құннан аз болғаннан кейін конкурстық рәсімдер дұрыс өткен жоқ. Қазіргі уақытта жобалық сметалық құжаттамалардың түзету жұмыстары жүргізіліп жатыр. Осы жұмыстар аяқталғаннан кейін мердігер ұйымдар анықталып, келісімшарттарға қол қойып, жұмысты бастайтын жоспарлар бар. Енді жаңа әріптесіміз дайындаған материалда жолды жөндеу жұмыстары 2 жыл бұрын басталуы керек деді. Сонымен қатар Ұлытауға қарасты 200 шақырымды жаңғыртуға 90 миллиард теңге бөлініпті. Дұрыс. Ал былтыр 145 миллиард теңге бөлініпті. Сізді кішкене түзете кетейін. Қазіргі уақытта 2021 жылдың бағаларымен қарағанда жобаның құны 90 миллиард теңге болған. Қазіргі уақытта атап өткенде екі рет конкурстық рәсімдер өткізілді. Алайда мердігер ұйымдардың берген құндары жобалық құннан асқаннан кейін конкурстың нәтижесі дұрыс шыққан жоқ. Қазіргі уақытта бізде осы жобалық сметалық құжаттаманың түзету жұмыстары жүріп жатыр. Шамамен 30 сәуірде мемлекеттік сараптаманың қорытындысы шыққаннан кейін, экономикалық сараптаманың қорытындысы шыққаннан кейін толық конкурстық рәсімдер аяқталатын болады. Жобаның түзетуден кейінгі құны 143 миллиард теңгені құрайтын болады. Енді мынау жол, оның ішінде бірнеше қалаларды жақындастыратын, арасын қосып отырған маңызды жолдар бар ғой. Бұл экономиканың күретамыры деп те айтып жатамыз. Енді осыдан 2 жыл бұрын мемлекеттік сатып алу өтті. Дұрыс қой? Дұрыс. Өткен кезде ол жерде жеңімпаздар анықталды. Сол кездегі ақшаға, қаражатқа сай, жаңа 90 миллиард дедік па, алғашында салынған жобалық құжаттама кейін ғой ол өзгертілгені. Сол соманы ұтып алған мердігер неге сол кезде, дер кезінде, уақытында жұмысты бастамады? Неге ол кейін қайтадан өткізіліп, ол жерде бұл қаражат аз деп қайтадан жобалық құжаттаманы өзгертті? Бұл сұраққа келесі жауап айтамын. Ең басында 22 жылы конкурстық рәсімдер екі рет өткізілген болатын, 22 жылы және 23 жылы. Бұл конкурстық рәсімдерде ұтқан мердігер ұйым болған жоқ. Өйткені мердігер ұйымдардың берген құны біздің жобалық сметалық құннан 38%-дан 104%-ға дейін асып кеткеннен кейін конкурстық рәсімдер аяқталмады. Қазіргі уақытта сонда жобалық сметалық құжаттама дұрыс рәсімделмеді ма, қалай? 90 миллиард деп бересіздер де, бұған ешкім келіспейді. Әлде баға өсіп кетті ма? Қазіргі уақытта 21 жылдан кейін коронавирус салдарынан және де басқа шекара жабылғаннан кейін көп құрылыс материалдарының күрт қымбаттауына байланысты мердігер ұйымдар сол бағаға жобалық сметалық құнға салынмағандықтан жоғары бағаларды беруге дәл келді. Сонымен қоса қазіргі уақытта күрт қымбаттауға байланысты Қазақстан Республикасының экономика министрлігінің номері 304 бұйрығына байланысты, егер де бір жыл ішінде конкурстық рәсімдерден кейін жоба бекітілгеннен кейін, бір жылдың ішінде конкурстық рәсімдер аяқталмаса, жоба түзетуге байланысты деген негіз бар. Сондықтан біз қазіргі уақытта толық түзету жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Жақын уақытта түзету жұмыстары бітетін болады.
біткеннен кейін, қазіргі уақытта 14 мердігер ұйымнан өтінімдер бар. Шамамен 2024 жылдың бірінші жарты жылдығында мердігер ұйымдар анықталатын болады. Одан әрі жалғастырайық, жаңа айтып өткен басында неге өтпеді. Мысалға, Қызылордада басталды, сол бірінші жылға сатып алудан ұтқан мердігер компания жұмысты бастап кетті ғой, дұрыс. Ал дәл сондай қаражатпен қалайша басқа компаниялар ұлтау жағынан оны ұтып ала алмады. Одан кейін жаңа айтып отырсыз, сол кездері белгілі бір жағдайларға байланысты шекаралар жабық болды, құрылыс материалдар. Енді құрылыс материалы дейтіндей бұл үй тұрғызу емес қой. Бізде мысалға жол салуға көптеген материалдар өзімізде шығарылады. Бізде зауыттарда бар, оған қажетті материалдарды шығаратын. Сонда сайып келген кезде нақты мәселе неде кейінге шегерілуінің? Жоқ әлде бұл адами фактор ма? Сол мемлекеттік сатып алуды жүргізген маманның қателігі ма? Енді біреу, мысалға, қаншама жыл артқа шегеріліп кетті, мысалға, ол бюджетті игермеу болып саналады бір жағынан. Сонда бір адамның қатесі ма, жоқ әлде белгілі бір мекеменің қатесі ме, нақты мәселе неде болады? Бұл адамның да мекеменің де қатесі емес. Бұл жолы жаңағы тендерлік конкурстер ол Азиялық даму банктің ережелері бойынша жүргізіледі. Және сол Азия даму банкінің порталында жүргізіледі. Неге басталмады, неге мердігер ұйым анықталмады десеңіздер, конкурс рәсімдері жариялаған кезде мердігер ұйымдардың бағалары сіздер ұсынған бағадан, бізден ұсынған бағадан жоғары болғандықтан конкурс сол үшін дұрыс бітпеді. Енді сіз дұрыс түсініңіз, біз бұл жерде нақты мәселенің неден екенін анықтауға, мысалға, Қызылорда облысы бастап кетті жұмысты. Ол жақта енді сол кездегі орташа есеппен алынады ғой баға барлығы. Мен сізге толықтап айтып кейін, жаңағы біздің Ұлытау облысындағы жол бөліктері, жол бөліктеріне транспорттық, логистикалық жеткізу кішкене қиынырақ болды. Жаңағы қиыршықтастың және басқа материалдардың тапшылығы болды. Сол факторларды ескере отырып, мердігер ұйымдар біздің жобалық сметалық құнға сай емес, қымбат құн беруге мәжбүр болды. Сондықтан да осы жолы Ұлытау облысы бойынша конкурстық рәсімдер аяқталмай, мердігер ұйым анықталмады. Енді биыл жол салынады деп жоспарлап отырсыздар. Қазіргі уақытта жол болады, болашақта ол ақылы болуы мүмкін бе? Қазіргі уақытта біз конкурстық рәсімдерді аяқталу сатысына келдік. Қазіргі уақытта жаңағы айтып өткендей, мемлекеттік сараптаманың қорытындысы шыққаннан кейін, және экономикалық сараптаманың қорытындысы шыққаннан кейін мердігер ұйымдар анықталатын болады. Қазіргі уақытта жолдың жағдайы нашар болып табылады. Алайда қайта құру жұмыстарының аяқталғаннан кейін, және жолды пайдалануға бергеннен кейін, жолдың техникалық санаты екінші санатқа көтеріледі. Яғни екі жол бөлігінен тұратын болады. Және сіз жаңа атып өткендей ақылы болатынына жауап ретінде айтсақ, бұл толық қайта жаңғырту жұмыстары аяқталғаннан кейін ақылы жолдар болып, ақылы жолдар болады. Алайда техникалық санаты екінші болғаннан кейін жеңіл көліктерден ақысы алынбайды, тек жүк көліктерінен және автобустардан ақы алынатын болады. Бұл ақылы жол болғаннан кейін енді жол бойында да қызмет көрсету орталықтары ашылар, әрине. Ол алдын ала қарастырылған ба? Әрине, осы қайта құру жобасының аясында бізде барлық Қазақстанның нормативтеріне сай демалыс алаңдары салынатын болады жолдың бойында. Ақылы болса, демек инвестициялық қаражат та бар ғой, әлде тек қана бюджет қаражатына салынады ма? Жоқ, бұл жоба қазіргі уақытта Азиялық даму банк ретінен қаржыландыру қарастырылып жатыр. Ал қазірдің өзінде жол бойында ұялы байланыс нашар дейді, бұл мәселе алдағы уақытта ескерілемек? Бұл мәселе жайлы келесі жауап айтамын. Қазіргі уақытта бізде жоба аясында байланыс желілерін салу ескерілген, алайда ұялы байланыс желілерін салу бұл Қазавтожол ұлттық компаниясының құзырында емес. Егер де мекемелер байланыс желілерін өткізгісі келсе, ондай мүмкіндік бар.
Жақсы түсінікті. Рахмет, студиямызға келіп енді өзекті болып отырған мәселелердің бір шетін қаузадық жауап бергеніңізге. Құрметті көрермен, бізбен тікелей байланыста студияда қонақта болған Қазавтожол компаниясы сыртқы займ департаментінің бас менеджері Қанат Әбілқайыров болды. Жалғастырамыз.